Армағайын әуе толқынында отанды сүйу хабары микрофон алдында Еділ Анықбай, саунд операторымыз Айзат Еспай. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы лингвистика бойынша PhD доктор, Қазақстанның 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы, тіл маманы Қуаныш Жұмабекұлы. Қош келдіңіз. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Енді Қуаныш мырза, өзіңізбен болатын сұхбатымыздың тақырыбын көне тілімізбен жазуымыздың бүгінгі маңызы деп алып отырмыз. Сұхбатымыздың әрқисасын осыдан бастайық. Көне тіл, көне жазудың бүгінгі маңызы не де, осының анықтамасын шығарып алсақ. Рахмет, енді мен мынадан бастағым келіп отыр. Өзіңіз білесіз, біз орхон жазуларын қолдандық, 8-ші ғасырға дейін. Енді оған қай ескерткіштер жатады десек, күлтегін, тоныкөк, бірге қалған ескерткіштер. Одан кейін тарихымызға араб жазу келді. Онымен қатар мынау соғды арамей және түрк халықтарының да әліпбиіне негізделген көне ұйғыр жазу қатар қолданылды. Бірақ араб жазу үстемдік алды. Одан кейін 15-ші ғасырларда шағатай жазуы енді белгілі бір деңгейде, белгілі бір аймаққа икемделген стандартталған. Одан кейін жәдид жазу қосылды. Жәдидші. Иә. Осылардың арасынан бағымызды ашқан Ахмет Байтұрсынұлы бастаған төте жазу келді. Одан кейін саяси маневр жасап, сол кездегі билік латын әліпбиін кіргізді. Бұл бір кириллицаға апаратын әдіс ретінде қолданылған. Қазіргі уақытта енді қайтадан латынға өтеміз деп жатырмыз. Енді төте жазудан кейін тағы бір рет тарихымызды қайта жазуға қателіктер жөндеуге тіл мәселесін, тілдегі ережелерді болсын мынау жүйеге келтіргенге бір тамаша бір мүмкіндік болып тұр. Енді жалпы бізде ескі қазақ тілі деген ұғым әлі қалыптасқан жоқ. Негізі болу керек. Ағылшындар мысалы латын деп жатады, орыс ұлты древний русский язык деп жатады. Өзбек бауырларымыздың шағатай жазуын әбден енген негізі біздің де тарихымыз бойынша жазуымыз болды. Айта берсе мысал көп. Енді бұл бойынша Нұргелді Уәли сияқты ғалымдарымызда көтеріп жүр. Жалпы халықтық сипатта негізі қалыптасу керек. Енді мынау әлеуметтік желілерде де бір белгілі бір бағытта жұмыс істеп жүрмін. Сол жерде мысалы кейде бір деректерді мысал келтіреміз ғой. Мысалы диуани лұғат ат түрі құтты білік десем аз емес енді. Көп адам түрік бауырларымызды оған неге мысал келтіресің деп жатады. Негізі бұл мұндай еңбектерді міндетті түрде ғалым емес, барша қазақ білу керек дүниелер еді. Негізі тарихымыз, тілімізді сол жерден кез келген ғылым бір дерекке сүйенеді ғой. Біз мысалдарды келтірсек те тілімізді дамыту үшін қашанда қажет материалдар. Мысалы бір мысал келтірейін, диуани лұғат ат түрікте былай кездеседі. Бір тілки терісін екіле соймас дейді. Түрік бауырларымыз бір тілки терісі екі дефа сойылмас дейді. Қазақта бір түлкінің терісін екіле соймайды дейді. Қарап отырсақ, аударудың да қажеті жоқ, анау 11-ші ғасырда жазылған еңбек. Яғни бұл не деген сөз? Бұл біздің тарихымыз деген сөз. Бұл тіл жәдігері ғой, үлкен бір. Бұл тіліміздің қанша ғасыр өмір сүргенін, оны білген адам кейін қалай болды, қандай сөздер қолданылды деген сияқты ой туады ғой. Адамды, адамға бір ой беретін дүниелер. Оны білмеген адам
Жалпы эки адамда сурак болмойт дейди го, эшине билбейтин адамды, эми баарын билетин адамды. Сондуктан ул изденген адамга ул жерден көп сурак туулат. Ошол жерде бир сурак туулуп тур, мисалы жана өзүңүз айтып отурган биздин көне тилибиз азыркы казак тилинен айырмашылыгы бар. Әрине, қанша ғасыр өтті ғой, әрине айырмашылық бар. Мысалы, халық қалай қабылдайды екен деп, намаз пайғамбар сөздері парсы тілінен енген ғой. Осы ескі тілден үлгілерін тауып, өзіміздің төл сөздерін тауып көрдім. Пайғамбар дегеніміз ялағаш деп келеді. Енді көріңіз, тұлғасы да кішкене басқа шығады. Құдіретте беріледі ғой ялағаш. Одан кейін намазға үкінші. Мүмкін жүгіну ме екен, бұл тұлғасы басқаша ол. Көбі қабылдай алмай жатыр да, бұл өзіміздің төл сөзіміз. Енді бір тағы бір арабша, парсша, орыс тілі арқылы енген шетел сөздері бар. Бұны асын сызып айтайын. Орыс тілі арқылы енген. Орыстың тілін екен білген шетел сөздері өте көп бізде. Соны бір қабылдай алмай, неге арабша парсшадан намаз пайғамбар сөздерін шығарасың деген сияқты. Енді ол 8-ші ғасырдан бері қайта аз кірген. Ата-бабаларымыздың арқасында ғалымдардың айтуы бойынша 30% екен арабша парсша сөздердің өздері. Енді бір ол ғалым болғаннан кейін бір дерек ретінде ғана қолдандық. Ахмет Байтұрсынұлының да термин жасам бойынша ұстанымдары бар. Бірінші, өз төл сөздерімізден іздеңдер дейді. Балама іздеген кезде. Мысалы, балкон деген халықаралық сөз дейді ғой, негізі халықаралық сөз деген ұғым жоқ. Балкон деген сөздің өзі дыбыстауы мүлде басқаша ағылшын тілінде. Балкон дейді мысалы. Біз енді халықаралық сөз дейтін болсақ, түк нұсқа неге алмаймыз деген сөз ғой. Екінші, өз тілімізден табылмаса, лексикалық қорымыздан туыстас тілдерден іздеңдер. Одан табылмаса, шетел сөздерін алыңдар дейді, бірақ өзіміздің тіл заңдылығын икемдеп алыңдар дейді. Оның өзінде мағынасы жақындау деген сөз болса, қатарластырып беріңдер, халық өз тілінде болады. Сол Ахмет Байтұрсынұлының ұстанымында болуымыз керек. Ол бір басқа тілді бір кемсіту, бір пуризм деген түсінік бар ғой. Бүкіл шетел сөздерін қуып шығу деген ондай мағынада болмау керек. Бұл тілді сақтау ғана ғой, қарапайым ғана нәрсе, тілді сақтау үшін ғана нәрсе. Енді жаңа өзіңіздің сұхбатыңызды тыңдау барысында жалпы ғылымда жүрген ғалым үшін көне тілді, төте жазуды білуге тиіс деген талап қоясыз. Ал енді осы қарапайым халық үшін оның қажеті қанша, және қазір осы біздің тілімізді қандай болғанын, ол мынау әртүрлі сөздердің сөзді құрам жағынан келетін болсақ та, мысалы, кәсіби сөзіңіз, термин сөз, жаңа сөз дегенді қарапайым халық ажыратамайды ғой, осы айналымға қалай түсіреді? Сонда үш сұрақ болып тұр ғой бұл. Енді бірінші жаңағы міндетті түрде білу дегенге келсек, қарапайым халық үшін қалай? Енді ол бірінші орында бұл ғылым үшін керек. Білім үшін керек, яғни мамандар, әсіресе тіл, әдебиет, тарих саласында оқитындар міндетті түрде білу керек. Мысал келтірейін, қазақ тілінің грамматикасының 70%-ын Ахмет Байтұрсынұлы жасаған. Енді өзіңіз ойлаңызшы, түп нұсқаны оқымаған, білмейтін маман ертең қайтып сұрақ қояды. Одан асқан дәлел жоқ сияқты. Ал қарапайым халық білмеу керек дегенде түсінік болмау керек, ізденетін адамдар оқысын. Өзі үшін міндетті түрде тіл маманы болу міндет емес қой. Ол басқа саланың адамдары қызығатын болса, өзінен үйреніп, немерелерін айтса да зен үшін қажет, бірақ жалпыға бір міндет деген сөз емес әрине. Енді кәсіби тіл, терминология деген жалпы өте үлкен бағыт қой. Бізде бұл сала бойынша да өте әлі де көп жұмыс істеуді қажет етеді. Біріншіден этимологияға осы бағытта жұмыс істеп жүрген мамандар жоқтың қасы. Мен осы саланы, осы бағытта жұмыс істеуге кірістім, қолымыздан келгенше. Осы саланы дамытайық деп. Терминологияны
жанагы өзүбүздүн төл сөздөрүбүз менен де толтурууңуз керек го. Ону биз кайдан издейбиз? Мисалы, жана айттым го, эски казак тили деген угум калыпташкан жок деп. Эгер биз ону калыпташтырып мамандар дайындайтын болсок, мисалы, эски казак тили деп кай кезде айтууга болот? Казак хандыгы кезиндеги дипломатиялык кужаттар бар го. Мисалы, өзүм тарыхчыларды билем, мисалы, казак хандыгында ошо хаттар жазылган экен Анадолуга. Сол жердеги мисалы каржарак тилине катышты сөздөрдү зерттеген бир Кытайдагы казак баурларыбызды билем. Ошол жерден да бир жакшы нерселер алууга болот. Содон кийин түрк калымдарынын көптөгөн макалалары бар. Жакында тагы бир рет кайталап окушуп, мисалы мата түрлөрүнө байланыштуу сол түрк калымы макала жазып тизимин берипти. Мисалы бул деген сөз пул дегенден чыккан го, мисалы булду да азыр ондой сөз жок деп жүрдү. Бул тарыхты билбегенин, эски тил билбегенин неси, мисалы мата дегенибиз өзүңүз билесиз, акча орнуна да колдонулду э. Ону пул деп атаган кийин өзгөрүшкө ушурап булу болуп кеткен, сол түрүндө мата деген сөз. Яны мисалы кыркүйөк деген сөздүн өзү типтино күйүк деген сөз типти бир көнө формага өтпөгөн сөздө го. Баарыбыз колдонобуз. Колдонот го. Сонун өзүн билбей жаткандар бар. Күйүк деген сөз, кой эшкинин шагылысы деген сөз. Мисалы кыркүйөк төр сулгасын сакталып жазылуу керек го, морфологиялык принцип боюнча. Ошо кийинки ошо термин ком кыргыйок деп жазабыз деп кабылдап, сонун калай түшүнүүгө болот эми? Азыр айтайын муну. Энди айтайын дегеним, эски тилди билүү адамдын өзүнө, жеке адам иретинде алатын болсо, ал өзүнүн түшүнүүнө өтө жакшы нерсе го. Эртең бирөө булай айтты экен деп, эртең кабылдай бермейтин деп, өзүн билип турсаң энди бир сабаттылык үчүн дейсиз жеке адам. Кыргыйок боюнча энди тил билим институтунун калымдары да макалалар жазды. Ал энди кайтадан кыргыйок болот. Энди сапсыз го энди. Жалпы казак тили негизи морфологиялык принципке сүйөнөт. Морфологиялык принцип дегенибиз түбүр тулгаларынын сакталып жазылуу. Фонетикалык принцип, морфологиялык принцип бар го. Мисалы сыңарлары айкын маана түшүнүктүү болгон кезде түрк тилинде сакталат. Мисалы аяк көз болу керек, аяк көз эмес, аяк көз айтылуу. Аман келди болу керек, нур келди болу керек, бота көз болу керек, аяк көз болу керек, кырк күйөк болу керек, көкөнүс болу керек деген сыяктуу. Бирок бизде ар түрлүү го. Энди бул да бир жазуунун биздин кеткен кателик го деп. Мамандардын да өз деңгээлинде дайындалмауна деп эсептейм. Муну бир халктын деген нерсе эмес, бул система, жүйө дурус эмес. Экинчи фонетикалык принцип айтылуу боюнча, мисалы оган бир сүгүнү жаткызабыз. Энди ал тулгасы өзгөргөн сөздөрдү фонетикалык принципке жаткызат, мисалы бул жыл, быйыл деген сыяктуу. Одон кийин мынау кандидат дегендер мынау тарыхый дәстүрлүү принципке жатат. Белгилүү бир тарыхый себептерге байланыштуу сол тулгасын сактайтын, сол тилдин эрежесин сактайтын сөздөр. Ал негизи жалпы казак тили морфологиялык принципке сүйөнүү керек. Кыркүйөк болот. Энди муну мамандар да макулдап жазган. Энди булдан кийин мындай маселелер болмоо керек деп ойлойм. Бул да бир биризге түшүнүүгө тийиш жана үлкөн бир аукумду чарба го. Мисалы мен мындай өзүмдө тил билмейүнчө жумуш истегем. Энди бир мамандар да дурус түшүнөр. Фонетикалык мына орфографиялык сөздүктөрдө мисалы айкай, айкай экиби бирдей эңип кеткенде маман эмне үчүн маман? Маман стандартта айгылуу керек, айта алуу керек. Айкайда бирөөнү гана калтыруу экиби дурус деген болмайт. Энди әрине мисалы мында, бунда деген сөз экиби бирдей сөз, негизи фонетикалык дублеттер го. Әттен жалпыкалык сыйпат алып кеткен сөздөр болот. Оларды калтырууга болотун чыгар. Бирок негизинче стандарттоо керек. Калымдар сонун жумушу калым коркпоо керек. Яны коркпоо деген калай түшүнүүгө болот? Яны батыл шешим кабылдап, мынау тилди стандарттоого
барынша жұмыс істеу керек. Батыл қадамдар, жас қадамдар жасау. Сосын жаңа бір осы микрофоннан тыс осыған дейін эфирге келгенге дейін мына орны, орны, даусы, даусы, ауылы, ауылы деген сөздер бар мына кейінгі тәуелдік жолға барына түсіп ортасында кетіп қалатын. Я бұны да барынша түсіндіруге тырысып жүрмін. Енді бұл менің пікірім. Бұл жерде мынадай ереже бар. Бір қатар түрлі сөздерге дауысты дыбыстан басталатын қосымшалар жалғанса, сөздің соңғы буынындағы ы түсіріліп жазылады деген бір ереже бар екен. Иә. Менің ойымша бұл өте бір сәтсіз ереже, адамды шатастырады. Олай тілді үйрету де шетелдік былай тұрсын, қазақ баласын үйрете алмайсыз оны. Қайтып түсіндіресіз. Мысал айтайын. Орны деп түсіріп жазып, біреу түсірмей жазып жүре. Мысалы, орны, халқы, тағындай бір. Ауылы. Е, ауылы. Даусы. Даусы деген сияқты. Енді осылар бұл дұрыс емес. Осы ережеге бағынат деп тұр, иә. Енді менің қараймыз, қазір сізде, енді сол пікірдесіз бе білмеймін, бірақ мынандай бір дәлел айтайын. Естіген адамның барлығы оған сенеді. Осы жолмен кетеді деп ойлаймын. Енді осы орны деген сөзді барлық адам түсіріп жазып жүр ме? Біреуі орны, біреуі орны әртүрлі жазып жүр деген сияқты. Енді тура осындай сөз бар. Мысалы, кәсіп. Тура сол әмен жазып тұр. Оны кәсіп деп жазатын адам бар ма? Жарқы деп жазатын адам бар ма? Онда адам жоқ қой. Яғни, сіз балаға қалай түсіндіресіз, өзіңіз кәсібі болып жазады ғой. Кәсіп деп жазып жүр ғой мысалы. Бөркі, бөрігі деп те жазатындар бар. Иә. Енді балаға олай бұл жерде бір ақ қана амал бар, мен өзім ағылшын тілінде маманмын, түрік тілінде маманмын. Олай ғана түсіндіру ғана қалады. Балалар мына көп сөздер. Негізі бір қатар түрлі сөздердің өзі барлығы сақталып тұрған жоқ, біреуі береке ғана қазір оған тоқталам. Осылай кейбір кейде деп жазылады. Мыналар мүлде түсінбейді. Сонда жеке-жеке сөзді жаттату ғана қалады. Ол сөз жаттату деген ол аз мөлшерде болуы мүмкін, бірақ бұндай көп сөзді жаттату жалпы дұрыс жол емес. Тіл бұл стандарттау деген бұл жүйе. Тіл дегеннің өзі жүйе. Тілде стандарт болмаса адамдар бір-бірін түсіне алмайтын дәрежеге жетеді. Яғни енді мысалы халқы деген сөзді алайықшы. Кешірім сұраймын. Енді халығым деп жазатын адамдарды мен өз басым көрдім. Бірақ енді абай жолында да халқым деп түскен енді бір екі сөздерді мысалы, енді осы екі сөз әптен қалыптасқан бір екі сөзді шығарып үйреткен оңай ма, әлде мұғалім өзі түсіндіре алмайтын нәрсені түсіндірген оңай ма? Мұғалім өзі де түсіндіре алмайды ғой. Сондықтан тілде жүйе болмайынша мындай бейберекет қолдану халықта бола береді. Және бейберекет қолданыстар қазіргі осы жақында ғана басталған нәрсе емес. Ол сөздің басында әліпбидің ауысуларын бекер айтқан жоқпын. Әліпбидің ауысуынан болған осы сол тарихтың салдарына бұл халықтың кінәсі емес, мамандардың да кінәсі емес. Бұл тарихи саяси жағдайлар десек. Саяси жағдайлар десек нақтырақ болады. Жақсы, енді мына өзіңізді осы сұхбатқа шақырардың алдында әлеуметтік желідегі парақшаңыз көріп шықтым. Сол жерде шетелде тұратын қазақтармен және сол жергілікті ғалымдармен ағылшынмен ағылшынша, түркімен түркше сөйлесіп көптеген мына білім жүйесіне байланысты сұрақтар қойып сұхбаттасқан екенсіз. Атап айтсақ, Түркия, Малайзия, Иордания, ақш, Англия, Өзбекстан, Германия, Мысыр 30 шақты ғой деймін, қателеспесем. Ресей, оның ішіндегі жаңағы бізге туыс елдер. Осы сұхбаттарыңызда негізінен білім жүйесі туралы сұрайсыз. Біздің білім жүйесіндегі, яғни қазақ тілінің үстемдікке ие болу жолын табалдыңыз ба? Қандай ұсыныстар бар, қандай идеялар айтар едіңіз? Енді бірінші негізгі бағытына келетін болсақ, біз екі бағыт ұстандық. Екі біз деп отырғаным, туған ағам, ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ғылым докторы, әдебиеттанушы Ержан Жұмабекұлы екеуміз осы үлкен бір жолды бастаған едік. Біріншісі, Ержанның өлеңдерін біз 25 елді қамтып қазақша өлеңдерді оқытқыздық.
алысына баратын болсақ, Мавритания елінен бірақ бір Кения, Нигерия, Европаны енді айтпағанда, Жапонияны айтпағанда, Ресейдің ішіндегі туыстас елдерді айтпағанда, оқушылар да оқуды. Бұл қазақтың тілін басқа шетелдіктерде дыбыстай алатынына көз жеткізу, ол да бір тіл екен, ол да бір мысалы әлемдік тілдер бірден әлемдік тіл болған жоқ. Сол халықтың өзінің күшімен болған нәрселер ғой. Енді ол бөлек тақырып болады. Адамның халықтың өзіне байланысты ол тілдің өлуіне, өсуіне. Екінші бағытта әлеммен сұхбат құру. Біз негізге ғалымдарды алдық. Ғалым докторларын, профессорларды. Өйткені қарапайым халықпен салыстырған кезде адамнан адам тек қана білімнен артықшылығы болады ғой. Білгені көп ау деп сол ғылым жолында адамдарды таңдап солармен жүргіздік. Мысалы Нигерияның бір азаматымен әдебиетші екен, өзі ақын екен, сол елде бір белгілі азамат, сол кісімен әңгімелесіп отырып, мен негізі ол ағымды өзім білемін, жаңа тарихизм деген, бірақ ол жақта мықтап кіріскен екен, жақсылап тұрып. Жаңа тарихизмді дегенде тарихты жаңадан қайта жазуға, қайта қарау, кем тұстарын қалпына келтіру деген сөз. Бұл естіген адамға да ой беретін шығар. Білім жүйесіне келетін болсақ, білім жүйесіндегі ерекшеліктер, Жапонияда қалай, Ақшта қалай деген сияқты, Англияда қалай деген сияқты. Ол ерекшелікті білу, ол да бір жетілдіретін нәрсе, бұл ақпарат ешқашан артық етпейді. Жақсы тұстарын алу керек. Мысалы, Түркияда, өзім Түркияда оқыдым, Малайзияда оқыдым. Жас қалымдар кеңесінің мүшесіне болған, министрліктің жанында құрылған. Ол бізде Асхат Мырза, Мағамбет, сол жерде министр болып отырған кезде еді. Ол кісінің өзіне де сұрақ қойған, мынандай. Біріншісі, мысалы біз ғылыммен айналысу үшін міндетті түрде кітапханаға барамыз, иә? Ғылыми еңбектерді табу үшін. Біз Түркияда оқыған кезде ЙОК деген бір база бар, яғни ғылыми диссертациялар сол жерге салынады. Университет бітіргеннен кейін ғылыми еңбектер сол жерге салынып отыр. Яғни үйде отырып та ғылыми еңбектерге қол жетімділік бар. Сондай Қазақстан деңгейінде неге жасамасқа деп. Бұл ғылымға міндетті түрде кітапханаға бару керек. Енді қазір мысалы үлкен қалада өте қиындау ғой енді. Басқа қалалармен салыстырған кезде. Иә. Көп кептелісі бар деген сияқты. Замандалып жатыр дейміз. Технология шығып жатыр дейсіз ғой. Ғылым таппай мақтанба дейді абай. Бәрі ғылымнан басталу керек, осыдан басталу керек деген сияқты ұсынысым бар еді. Енді осындай нәрселерді қолдан келгенше айтуға, шетелден тек қана өзіміз ғана білмей, ел білсін, жұрт білсін, бір адам ғана емес, барлығы жан жақтан айтсын деген сияқты ой болды. Сол мақсатпен солай әрекет етіп жатырмыз дейсіз ғой. Және біз төрт тілде өткіздік. Бұл жерде тіл білудің де бір артықшылығын көрсеткіміз келді. Және өзім қазақ тілінің маманымын ғой. Қазақ тілінің кімнің Халел Досмұхамедтің бір сөзі бар. Өз тілін жақсы біліп тұрып, бөтінше жақсы сөйлесең, ол сүйініш дейді. Соны да көрсетуге тырыстық. Ал енді өз тіліңді білмей тұрып, өзге тілде жақсы сөйлеп, ол күйініш дейді. Енді мына мектептерге барып тұрасыз, кездесулеріңізді көрдім. Жалпы бір күнгі ұрпақтың бойынан осы өзінің ұлттық болмысына деген ынтасы, ықыласы, мына қандай баға берер едіңіз? Жалпы мектептегі жаңағы неше деген ондаған мемлекеттердің білім жүйесімен таныссыз, соның ішінде бізде қандай артықшылықтар бар, ұлттық тәрбиеге байланысты қандай кемшіліктер бар айтуға болады, соны түзейтін қандай жолдары бар? Біз енді 2017 жылы Ержан екеуміз Қазақстанның жүз жаңа есімі жобасын жеңімпаз атандық. Енді оған дейін де халық арасында білгенімізді айтып қолымыздан келгенше жұмыс істеп жүрдік. Енді бір жолымызды ашып тағы да елге таныта түскен бір жақсы бір жоба болды. Сол кезден бастап көп кездесулерге барып жүрміз. Мен қазір осы
эфирден кийинде 185-ші мектепке бара жатырмын. Енді өзіңізде ұстасыз ғой. 30, мысалы 25 балл отырса, жоқ дегенде бір 5-7 көзінде отыр бар дейсіз. Отыр бар болады ғой. Біз 5-6 бала күш алып тағдырын өзгертіп жүрмесек те, бір мотивация берсек те, үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Шынымен де біз кейде 40 минутқа жоспарлаймыз. Тіпті сағатымызға қарап отырып, енді біз сөздің адамымыз ғой, ақпарат көп. Оны енді бір күнде бәрін төгіп кетуге де болмас деп. Бірақ кейде өзіміз тоқтатып жатамыз. Балалар кезекпен тұрып сұрақ қойып жатады. Енді біреуі тыңдағысы келетін, бір тыңдағысы келмейтіні бар деген сен әр адам әртүрлі ғой енді. Бірақ жалпы аудитория жалпылама алған кезде өте ынтасы жоғары болып көрінді бізге. Енді кім қалай өрейтін енді әр оқушының деңгейі әртүрлі ғой. Бірақ жалпылама алған кезде ықыласпен тыңдап отыру деп біз түсіндік, солай көрдік. Енді мысалы сөз қолданыстарға келетін болсақ, тағы да жүйеге тіреліп, мысалы айтайықшы, мысалы атамұрадан шыққан 5-ші сыныпқа арналған қазақ тілінің қазақ тілі оқулығын алайық. Бірінші бөлімінде мысалы 4 дағды, 5 дағды ғой енді. Бұл дұрыс жол негізі. Европадан алып отыр. Айтылым жаздым. Деген сияқты. Одан кейін 5-ші бағыт, тілдік бағдар, грамматика деген. Бірақ грамматикалық көп көңіл бөлінбей қалған екен. Мен ол пән тұжырымдамасы бар, үлкен ол жұмыс топтарында болдым. Қолымнан келгенше пікірімді айттым, қабылданады деп ойлаймын. Айтып жатқандар да бар. Қазір қайттан соң кірісіп жатыр ғой. Иә. Енді қалай шешім қабылданады білмеймін, бірақ өз тарапымыздан пікірімізді айттық. Ол біз мысал келтірейін. Бірінші бөлімінде дыбыстық жүйеден кейін бірден үндесуге заңы өткен. Арадағы тасымал қайда, буын қайда. 5-ші сынып дегеніміз, 5-ші балаға сөз қызық. Әр қызық, бәрі қызық қой. Енді ол кезде бәрін дұрыстап қалыптасу кезеңі ғой. Яғни аттап кеткен дейсіз. Сабақтасы жоқ та. Шиыр шық деген әдіске негізделген ғой енді. Ғылыми тілмен айтатын болсақ, спираль деп. Бұл мәтіндік талдауларға басқаларына кететін шығар, бірақ мен сабақтастықты қайтадан қайтару керек. Мысалы өзімде мұғалім болған кезімде ол сабақтастық оқулықтар сақталған еді. Енді қазақ тілін бір құртайын деп енгізген жоқ шығар ешкім. Бірақ анау тәжірибе барысында сәтсіз болған тұстарын қайтадан қалпына келтіруіміз керек. Ол үшін керек. Енді балалардың сөз қолданыстары бөлек әңгіме. Оны да біз кездесулерде айтып жүрміз, қалай дұрыс айту керек, туған деген сияқты. Енді болашақта осы әңгімелерді тағы да толықтырып бір жүйеге салып айтармыз деген үміттеміз. Сонда сенім бар. Бүгінгі сұхбатқа келіп уақытыңызды бөліп пікіріңізбен бүкіл жұртшылықпен өзіңіздің ойыңызды білдіргеніңізге рахмет айтамыз. Өйткені мына уақыт білесіз, уақыт тоқтаусыз. Бізде 20 секунд қана уақыт қалып, бір ауыз тілек айтсаңыз, сол сұхбатымызды айтамыз. Енді жұмыстарыңыз берекелі болсын. Тіл сақталса, ұлт сақталады. Соны ұмытпайық. Рахмет, құрметті радио тыңдаушылар. Бүгінгі студиямыздың қонағын тағы да бір естеріңізге сала кетейік. Лингвистика бойынша PhD доктор, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы, тіл маманы Қуаныш Жұбабекұлы болды. Жүргізген Еділ Анықбай, саунд операторымыз Айзат Еспай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ой, рахмет, Қуаныш мырза.